Елге көмек негізгі міндет. Солтүстік Қазақстан облысында су тасқынынан зардап шеккендерге көмек көрсеткен қарағандылық сарбаздар туған жерге оралды. Әрқайсысы ондаған тонна құм мен жүк тасыды. Бөгеттер салып, су басқан үйлердегі тұрғындардың мүлкін қорғады. Бейбіт күннің батырларын әйелдері мен балалары қарсы алды. Мен папамды сағындым өте қатты. Қас келе жатыр папамыз. Мені папаны тосқанда, мен сені папа сағындым өте қатты деп айтамын. Менің мәкем батыр, ол өте мұқты. Менің мәкем келсе, мен келіп құшақтау шедім. Қарағанды қаласы Астана өңірлік қолбасшылығына қарасты 31-775 әскери бөлімінің 300-ден астам әскери қызметкері Петропавлға келіп тұрғындарға су тасқынымен күресуге көмектесті. Бейбіт күннің батырларын өз бөлімшесінде командирлері, әріптестері, аналары, әйелдері мен балалары қарсы алды. 20 күн бойы сарбаздар құм салынған қаптарды тиеп, сүйреп, барынша қорғаныш жағалауын тұрғызды. Петропавл қаласы мен судың жоғары қаупі төнген елді мекендерге жақындаған жерлердегі ескі бөгеттерді бекітті. Олар сумен қамтамасыз етілмеген тұрғындарға суды, гуманитарлық көмектерді жеткізді. Осы Қарағанды гарнизонынан солтүстік Қазақстан облысына көмектесуге 300 адамдай аттандық. Бұл енді әрбір азаматтың өзінің борышы деп білемін. Осылай бізді күтіп алып жатқан отбасыларымызға, командирімізге, қолбасшымызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Жігіттерді туған жері ыстығы қыласпен қарсы алды. Абыройы асқақтаған әскери қызметшілер Астана өңірлік қолбасшылығы қолбасшысының атынан алғыс хаттармен марапатталды. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Су тасқынына қарасты іс-шараларда жергілікті халыққа көмектесуге ерекше ыждахаттылық танытқан үшін мерзімді қызметтегі 4 сарбазға Қазақстан президентінің атынан қол сағаттары табыс етілді. Естеріңізге сала кетейік, Қарағанды облысының құтқарушылары үйлеріне осы аптаның басында оралған болатын. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.